біздің көріп тұрғанымыз үлдей мен бүлдеге оранған бір хор қызында бір мектеп салайын деп жатырмыз да. Бірақ маған кешегі мектептің басшысы ретінде осы мектептің жаңа функционалды болуын көрген азамат ретінде робототехника ма? Онда қандай робот болады? Ол кешегі жаңағы лего бола ма? Ешкімге қажеті жоқ. Немесе бүгіннің қадын дамып кеткен технологиясына сәйкес жаңа роботтар келе ма? Біз соны көре алмай отырмыз. Мәселе сол. Бұл жоба подключ беріледі деп тұр. Сәйкесінше прекурсорный, лаборатория, химиядағы келіп тұратын судың бәрін жасап беру керек. Біз бүгін нені айтып тұрмыз? Ауылдық жерде инфрақұрылым жоқ. Ауылдағы мектепке химияның кабинеті жұмыс жасау үшін су келіп тұру керек. Су келу үшін оның барлық инфрақұрылымдық инженерлік жүйесі жасалу керек. Сіздер қалай жасайсыздар?